Жол қозғалысы туралы заңға шұғыл өзгерістер енгізіп, автобус жүргізушілеріне қойылатын талаптарды жеңілдету қажет. Әйтпесе қоғамдық көліктер жүргізушісі қалып тоқтайды. Бұл мәселе аймақтарда аралаған парламент депутаттарына да бірінші мәрте айтылғанмен шешімін таппаған. Тасымалдаушы компаниялардың бас ауруына айналған кадр тапшылығы туралы әріптесім Гүлнұр Мұратқызы тарқатады. Қостанайдағы автобустардың жүргізушілерінің 60% елуді еңсергендер мен зейнеткерлер. Олар таңнан бастап түнгі 11-ге дейін жолда жүруге мәжбүр. Ал 2 жылдан соң қаладағы автобустар тіпті жүргізушісіз қалуы мүмкін. Зейнеткер ғалым Мұхтаровтың автобус рөліне отырғанына 40 жылға жуықтаған. Жұмысы ауыр, жауапкершілігі мол кәсіп, кейде титықтатып та жібереді дейді жүргізуші. Мен де пенсиядым, 4 ай болды пенсияда істеп жүрген. Қиын, ауыр енді жұмыс. Ерте тұру керек, кеш келесің үйге. Сондықтан деп ойлаймын мен, жастардың келмей атқаны. Ептеп келеді, бұрынғыдай емес біле. Бүгінде Қостанайда 200-ге жуық қоғамдық көлік жүргізушісі керек. Кадр тапшылығы коронавирустың жаппай таралуына орай жарияланған карантиндік шектеулерден соң туындады. Қоғамдық көліктердің уақыты қысқарған соң тұрақты табыстан қағылған жүргізушілер жұмыстан шығып кетіпті. Енді олардың орнын басатын жаңа буын жоқтың қасы. Бұған 2014 жылы жол қозғалысы туралы заңға енгізілген өзгерістер себепші дейді тасымалдаушылар. Было усилено требование к водителям. Қоғамдық көлік жүргізушілеріне қойылатын талаптар күшейді. Жаңа ережеге сәйкес автобус жүргізушісінің жасы 25-тен асқан. Дабір санатындағы куәлігімен қоса 3 жыл шағын автобус жүргізген еңбек өтілі болуы тиіс. Бүгінде қалаларда шағын автобустар жүрмейді. Сонда олар қалай тәжірибе жинайды? 3 жыл өте көп. 1 жылға дейін қысқарту керек. Бүгінде еліміздің барлық өңірінде дерлік автобус жүргізушілері жетіспейді. Заңға шұғыл өзгерістер енгізу жөнінде бірнеше мәрте айтылған. Аймақтарды аралаған депутаттар бұл мәселемен жақсы таныс. Алайда парламентте көтереміз, көмектесеміз деп уәдесін үйіп төккенмен еш нәрсе өзгермеген. Ал жүргізушілер қатары күннен күнге сиреп барады. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.